Батыс Қазақстанда тасқыннан зардап шеккендерге 775 баспана салынып жатыр. Оның 401-і ауылдық жерде бой көтерсе, қалада 374 үйдің қазығы қағылған. Премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев Сырым, Қаратөбе, Теректі аудандарына барып, тұрғын үйлердің құрылысымен танысты. Мердігерлерге нақты міндеттер жүктеді. Су тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың күн суымай жаңа қонысқа көшуін қадап тапсырды. Посёпный ауылында 8 мердігер 106 үй салып жатыр. Зардап шеккен отбасыларға бір реттік әлеуметтік көмек беріліп, мүліктік шығын өтелген. Бүлінген баспаналарды жөндеуге қажет қаражат аударылған. Қазір құрылыс кестеге сай жүруде. Тапсырыс орындаушылар бірер күнде барлық үйдің қабырғасын қалап бітіреміз деп отыр. Қанат Бозымбаев ширақ қимылдауды шегелеп тапсырды. Ал Оралда 374 үй салынып жатыр. Зачаган, Деркөлгенттер мен Жұлдыз шағын ауданында құрылыс қарқынды. Аридың аумағы 80 шаршы метрді құрайды. Бүгінде 32 мердігер жұмыс жүргізіп жатыр. Үш жақты келісімдер жасалды. Бізде бір үйдің жалпы құны 25 миллион теңгені құрайды. Баспаналардың барлығы типтік үлгіде салынады, үйдің аулалары қоршалады. Келісімге сәйкес кестеден кешіккен құрылыс компаниялары зардап шеккендердің пәтер ақысын төлеп береді. Мердігерлер мұндай мәселе болмайды деп отыр. Айтуынша, құрылыс материалдары мен жұмыс күші жеткілікті. Бізде материал жағынан ешқандай кешікісті болып отқан жоқ. Және де жұмысшы жағынан ешқандай кешігіс жоқ. Жеткілікті рабочыларымыз бригадамен жеткілікті жұмыс өз орнында жүргізіп отыр. Баспаналармен бірге инженерлік желілер жүргізіледі. Құрылыс қыркүйекке дейін толық аяқталуы тиіс. Содан соң аумақ абаттандырылады. Басты талап үйлерді сапалы әрі уақытылы аяқтау. Қаржы жағынан мәселе болмайды, деді үкімет басшысының орынбасары. Мен келем, содан кейін индустрия құрылыс министрі келеді, олардың орынбасарлары, председатель комитета, оны қадағалап жүреміз. Тиісті қаражат бар. ЕРЖ компаниясы 20 миллиард теңге бөліп отыр болса, құрылысқа қалада где-то примерно 9,5 миллиард керек болып отыр. Тиісті қаражат болады. Айта кетейік, аймақта жалғыз үйі жарамсыз деп таныған саяжай тұрғындары үшін 1988 пәтер сатып алу жоспарланып отыр. Біржан Амангелдіұлы, Самат Мусин, Жібек жолы, Батыс Қазақстан облысынан.